атыңнан айналайын адамның ең сұмдық қатесі сол, асығыс аттағаны соншама қайда бара жатқанын және жер бетінен қашан жойылып кетерін білмеуі еді. Өміршең шығармалардың авторы Оралхан Бөкейдің атау кересін талқылаймыз бүгін. Бұл автордың табиғаты, айтары мен ойы сіз ойлағаннан әлде қайда тереңірек, оны қазір әлеуметтік желілерге шолу жасап болған соң талқылаймыз. Адамдардың тайталас тағдыры күйбең тірліктен күйген тірлікке айналған қарапайым адамдардың жан түршігерлік оқиғасы. Жақсы әйелдердің түбіне жаман еркектер жетеді. Керемет. Біз неге осы сұрағына жауап таппай менде ойсарсаңдамын? Ерік сияқты адамдардың әлі күнге дейін бар болуы өте өкініштақ. Айнауын тастап, тағанның етегінен ұстаған дұрыс болды. Оралхан Бөкейдің атау кересінде ғана емес, көптеген шығармасында қозғалатын мәселе тақырып бұл жалғыздық, я байқалатын. Атау кереде де мысалы еріктің отбасы туған ауылдан жырақта бөлек тұрады, я басқа бір жұртта қалған адамдай. Оны ненің нәтижесі жемісі деп түсінесіздер? Шығарманың басында автор ол деп бастайды, үшінші жақта бастайды, бірақ үшінші жақта бастағанымен ол жерде оқып отқан оқырман егер ол автордың көзқарасымен қарайтын болса, автордың өзін көруге болады. Бакеев очень часто описывает вот мир своих героев, их внутреннее пространство. Бөкеев өз кейіпкерлерінің ішкі әлемін, кеңістігін шебер суреттейді. Ал ол кеңістікте адамның жоғалтқанын сездіретін орны толмас шыңырау болады. Человек переживает это изнутри. Жоқтың барға айналу парадоксы. Оның кейіпкерлерінде өткеннің жанға салған жарасы жиі кездеседі. Ол екінші дүниежүзілік соғыстың салдары болуы мүмкін. Бәлкім атанасын жоғалтқаны сондай із қалдырған шығар. Дмитрийдің айтқанындай мен толық келісемін. Өзінің ішкіндік бір стрессі дейміз ба, немесе өзінің ішінде бір қалған жарасы, балалығы. Өзі ғана жалғыз емес, оны қоғам шектетіп тастаған да. Өйткені ауылға кіріп келе жатқан ерікті ешкім былай қарсы алмайды. Нюрафа дегеннен қояды атау кереге, иә. Сол арқылы ол қазақтың дәстүрін көрсетеді. Сосын кейін ол жерде жаңа таған арқылы қоғамды суреттейді. Неге біз деп басталатын жерлері өте, иә, жиі білесіздер. Сол арқылы ол өте ақылды дүниелер. Былай қарасаң, ішкі адамның сөзі емес. Неге біз осы жанымызда жанып тұрған отты не су құйып өшіреміз, не болмаса май құйып лаулата өртеп жібереміз? Неге біз осы бұл дүниенің барлық мүлкін арғы дүниеге арқалап кетердей, мұрнымыздан қан шыққанша дүние боқ жинаймыз, а? Айтыңдар шағайын. Салт басым, сабау қамшымнан басқа түгім жоқ менің сендерден қай жерімгем? Өзінің келін болып түскен ұлтының патриоты ретінде, иә, Нюра Фадеевнаның жалғыз қалғаны, ақыры ауылына жете алмай қалғаны кәдімгідей жүрекке батады. Нюра Фадеевна дегеніміз Нүрке деп аталу себебі неден? Ол өйткені өзінің ұлтынан безінген бейне ретінде суреттеледі шығармада. Өз ұлтынан безінген бейне. Неге безінген бейне? Өйткені оны алып қашқан жігіті қазақ болады ғой, қауіпті одан деп отырған өзге ұлттың қазақтына кірігуі 20-шы ғасырда араласуы, аралас некенің болуы. Осындай дүниелерді көрсетеді, ол былай күрделі. Еріктің де жаңағыдай кісі кейік болып кетуінің өзіне қоғам кінәлі ғой сол жердегі былай қарасаң. Өйткені оны жаңа түртпектеді ғой, сен жаңағыдай аралас некеден туғансың деген секілді сондай нелер болғаннан кейін барып, мен де ойлаймын, мүмкін ол солай жырақтап кеткен шығар, оның психологиясы солай болып кеткен шығар деп мен өзім ойлаймын да солай. Оны бірақ шығармада олай көрсетпейді. Олай көрсетпейді, бірақ қауіпті бұдан деп сондай ұлттық нәрсені айтады ол. Иә, иә. Ұлттың жаңағы бізге кішкене бір кедергілер келтіруі, иә, біразда болсын енді мен кішкентай несін айтып отырмын, негізі ол бар нәрсе, негізі. Ара мен адамның өмірі ұқсас дейді. Иә. Адам байлық жинайды. Осы параллель қызық. Ара бал жинайды. Ара балды адам үшін жинайды, ал адам байлықты кім үшін жинайды дейді. Бірақ араларды тек мақтай бермейді, бұл жерде цивилизацияның келуімен, өркениеттің келуімен аралардың да жалқауланып бара жатқанын айтады. Дастархан басына үйір болып қалған құтқаннан, қалдықтан азық тауып жүрген. Еңбектеніп гүлден жыраққа кетіп тау тасты аралап гүл іздемейді, аралардың сақталып бара жатқан адамдардың несі секілді, өмір секілді аралардың да сақталып бара жатқан. Олар жұмыс істемеген ұяластарының белінен екіге бөліп тастайды. Тіпті шағылыс үшін ғана қажет еркек араның өзін суық түсе ұясынан тепкілеп шығарып, еңбексіз табылған олжаға ортақтастырмас еді. Әрине, бұл қатал заң, бірақ аса қажетті әрі ғасырлар бойы өзін өзі ақтаған заң. Көңілдестен басталады, иә, шығарманың басы. Ол бірақ махаббат емес, шын махаббат емес. Өзінің жары бар,
нағыз қазақтың эталоны, келіндердің эталоны бола алатындай жары бар, бірақ ол да махаббат емес. Яғни шын сезімді, ғашықтықты сезіне алмай ерік өмірден өтіп кеткен сияқты. Мне кажется, Бакеев показывает, что прежде чем дойти до любви, нужно разобраться в себе. Бакеев шын махаббатқа жету үшін өзіңді танып, тауып ал дегенді жеткізгісі келген сияқты. Бұл жеңіл жол емес. Адам басқалармен емес, ең алдымен өзімен бетпе-бет келеді. Бұл жолда жүріп өту үшін кейбіреулердің тұтас ғұмыры кетеді. Құрметті көрермен, Оралхан Бөкеевтің Атау Кересін оқыңыз дейміз. Өзіңізді де тауып қалуыңыз әбден мүмкін. Бұл махаббат туралы, өмір туралы, адамдық туралы шығарма. Қайсына жақынырақсыз? Өзіңіз шешіңіз.